түркістан облысы сауран ауданында өндірістік парк салынуда 30 гектар жерге 42 ғимарат салу жоспарланған Шалпығыны 13 миллиард теңге маңызды жоба облыс әкімі дархан сатывалының жеті бақылау мен жүзеге асуда өңір басшысы күні көші құрылыс парсын. тамашалап бір қатар тапсырмалар жүктеді ауқымды құрылыс түркістан әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен жеке инвестор есебінен жүргізіліп жатыр